Ақбидай ауыл спорттық ойындары осымен 6-шы рет ұйымдастырылып отыр. Әр 4 жыл сайын өтетін байрақты бәсекеде еліміздің барлық облыстарынан келген спортшылар бақ сынайды. Шараның ашылу салтанатына қатысқан тиісті министрлік пен әр өңірдегі дене шынықтыру және спорт басқармасының басшылары бұл жарыстың маңыздылығын атап өтіп, барша қатысушыларға сәттілік тіледі. Ауыл ел мәдениеті мен әлеуетін алтын бесігі болды. Небір дарындылар мен аты аңызға айналған даңқты спортшыларымыз осы қаймағы бұзылмаған қасиетті ауылдан шыққан. Сондықтан спартакиада ауыл спортын абыройын өсіріп, ары қарай дамытатыны сөзсіз. Осы жарысқа мыңнан астам 14 спорт түрлерінен әрбір өнерлерден спортшылар қатысып жатыр. Мен оларға шын жүректен таза жеңіс тілеймін және осы ауыл спортты ары қарай дамытуға үлесін қоса берсін. Министрлік атынан Ақтөбе облысының әкімдігіне алғыс білдіреміз. Бұл жолғы спорт ойындары 2000-ға жуық қатысушының басын қосты. Олардың арасында бірқатар республикалық және халықаралық чемпионаттардың жүлдегерлері, жеңімпаздары бар. Әр өңірден келген командалар спартакиада бағдарламасындағы спорттың 14 түрі бойынша өнер көрсетеді. Оның арасында ұлттық ойындар да бар. Ұлттық спорт түрлерінен бірнеше медальдарымыз бар. Құдай қаласа, осы спартакиаданың аяғына дейін әлі бірнеше жеңістерге жетеміз деген ойдамыз. Жалпы жарыс өте жоғарғы деңгейде өтіп жатыр. Бізде 14 спорт түрі бойынша қаламызда 9 спорт ғимараттарында өткізілу жоспарланып, сол бағдарлама бойынша спорт жарыстары өткізілуде. Ұлттық спорт түрлерінен жаңа айтып өткенімізде аламан бәйге, топ бәйге, көкпар, теңгелу, асық ату, аударыспақ, қазақ күресі тұрғысында өтіп жатыр. Бүгіннің өзінде қала сыртындағы Атшабарда бірнеше жарыс өткізілді. Көрші өңірлердің ойыншылары үздіктердің қатарынан көрінген. Дегенмен ақтөбеліктердің де дайындығы мықты дейді ұйымдастырушылар. Сондықтан да бұл жолға шара барысында жеңіске деген үміт басым. Ал жалпы командалық есепте қай өңірдің жеңімпаз болатыны 5 күннен кейін анықталатын болады. Ануарбек Мырзатайұлы, Мержан Аманжолов, Қазақстан, Ақтөбе.